Bana hürmetli, körermendir hürmetli, barsa sportu janaşırları bugünkü kündün üçüncü oyununa da kelip jettik. Üçüncü oyun örneğin körsetetin Jambıl oblısı kurama komandası men Jetsu oblısı kurama komandaları alaqları şakırlatıp boladı hürmetli kündünüzü. Jambıl oblısı kurama komandası men Jetsu oblısı kurama komandası Arena Jambıl oblısı kurama komandası mına nömir sapında öner köstetip boladı hürmetli körermendер birinci nömirde Abenov Еркенур ikinci nömirde Alimbek Nurdaulet üçüncü nömirde Lesov Sünnet Tilla төртінші нөмірде Кәрім Абдуазиз, бесінші нөмірде Елемес Марғұлан, алтыншы нөмірде Намазбай Мұрбақыт, жетінші нөмірде Сүндетов Исламбек, сегізінші нөмірде Молдабек Диас, тоғызыншы нөмірде Батырхан Шыңғысхан, оныншы нөмірде Тұрар Жамбылбек, он бірінші нөмірде Намазбай Нұрдәулет, он екінші нөмірде Асен Арнұр Шабандоз. Команда жетекшісі Момынов Нұрдәулет, команда жаттықтырушы Құрманбай Ешан. Жетісу облысы құрама командасы мына нөмір сапында өнер көрсететін болады құрметті көрермендер. Бірінші нөмірде Сылатай Нұржан Шабандоз, екінші нөмірде Темірхан Бексұлтан, үшінші нөмірде Қамшыбеков Асланбек, төртінші нөмірде Тастан Әділет, 5-ші нөмірде Бектан Иманғали, 6-ші нөмірде Ермахан Темірлан, 7-ші нөмірде Амантай Мұхамметжан, 8-ші нөмірде Молда Әлім Қуаныш, 9-ші нөмірде Мұхаммед Әли, 10-ші нөмірде Карчаев Рашид, 11-ші нөмірде Тохан Азамат, 12-ші нөмірде Жапаров Айбек Шабандоз. Команда жаттықтырушы Меделев Нұрлан. Орталағы төреші Шырынқұлы Бақтыбай, Түркістан облысы қапталдағы төреші Кенжебеке Бақтжан, Маңғыстау облысы Меңдіғали Ақылбек, Батыс Қазақстан облысы Күсбеков Есенгелді, солтүстік Қазақстан облысы. Қос командаға сәттілік серіктеріңіз болсын деп алаңға шығаратын боламыз. Міне құрметті көрермендер, құрметті жанкүйерлер, спорттың жанашырлары, бұл әрине біз қазақ руымызбен емес, туымызбен мақтанатын ел екендігімізді білдіріп, қарағыздар шығыны қос команда өз туларыменен алаңды айналып, міне алаңға сәлем беріп, ортаға қарай міне шығып келе жатқандығын көрдіңіздер. Енді командалық жүйедегі көкпардың ең бір әдемі көзге көрінегі көрінетін шағы осы қос команда шығып бірімен бірі сәлемдесетін деген айтып өтетін боламыз.
Kadırmendi konaklar, kürmetti at sportun janaşırları törüşünün belgisi berilgen sat yerdegi jatkan kişi, şimberdegi serkegi şalıp kelibin deyip jatkan şalımdızlardı görüp jatsızlar. Bunu Jambıl oblısının oyuncuları yerden serkeni kötürüp alan bolatın, bırak serke oyun alanı sırtına şıkıp kettik kürmetti körümünde. Ortada oyun jekpe-jek türde jalgasın alatıp boladı. Jambıl oblısı menen Jetsu oblısı kurama komandasının arasındagı oyunun алғашқы жекпе-жегін көрсететін қос команданың қос мықтысы ортаға шығатын болады. 13 нөмірді Тұрар Жамбылбек шабандоз менен Тастан атлет шабандоздың арасындағы мына жекпе-жектен куәсі болғанбыз, құрметті көрермендер. Қараңыздаршы, мына қос сай келіп табан тіреп тұяғы менен жердегі топырақты төңкеріп үстіндегі сай келіп шабандозға барыңайын сайма-сай қосылған сай күлгі келдігін көрсетіп жатқанды көріп жатсыздар, құрметті көрермендер. Міне өте бір керемет ойын өрнегін көрсетіп жатқан мына қос сай күлікті қараңыздаршы. Қай шабандоздың мерейі үстем болып жерден серкені көтеріп алар екен, құрметті көрермендер. Мына қос сай күлікті өз мықтылығын көрсетіп жатқанды көрдіңіз бе? Шабан тіреп мына төрт тұяғын теңдіреген қос сай күлік үстіндегі азаматтарымызға, шабандоздарымызға мына барын айындасып жатқанды көрдіңіздер. Бұл жекпе-жекте 2 минут уақыт беріледі, құрметті көрермендер. 2 минуттың ішінде жерден серке көтерілмейтін болса, қос командадан қос тың атпенен тың шабандоз ауысатын болады. Енді мына қадірменді қонақтар, құрметті көрермендер, төрешінің белгісі де берілген сәтті болды. 2 минут өте шыққандығын көрдіңіздер. Енді ортада тың атпенен тың шабандоз ауысып ортаға шықты. Мына құрметті көрермендер, еліміз Марғұлан шабандозбенен жетісулық ойыншы Темірхан Бексұлтан шабандоздың арасындағы жекпе-жекте мына жетісулық ойыншы мына жерден көтеріп алды. Құрметті көрермендер, қараңыздаршы, мына екінші нөмірдегі ойыншы жетісулық ойыншыны жерден көтерген тұста серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Құрметті көрермендер, ортада ойын қайталап жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады. Ортада жекпе-жек қайталап мына Қарчаев Тұрар Жамбылбек шабандоз менен Тастан атлет шабандоздың арасындағы жекпе-жектің куәсі боламыз. Мына құрметті көрермендер, жетісулық ойыншы мына 6-шы нөмірдегі ойыншы Ермахан Темірлан шабандоз тақымына басып алған тұста жамбылдық ойыншылар серкен ойын алаңы сыртқа шығарып жіберді. Құрметті көрермендер, ортада қайталап жекпе-жек. Осы ойында мына құрметті көрермендер, қорғаныстың мықтылығы болғандығы соншалықты жекпе-жек ойындары мына қайта-қайта болып жатқандығын көріп жатсыздар. Әденов Еркенұр шабандозбенен мына жамбылдық ойыншы, жетісулық ойыншы Мұхаммед Әли шабандоздың арасындағы мына жекпе-жектің
куәсі болуғамыз. Мұхаммед Әли Шаванды жерден серкені көтеріп алды. Жетсулы ойыншы өз командаласындағы серкені ауыстыруға алдына тырысып баққан болатын, бірақ серке жерге түсіп қалды. Құрметті көрермендер, қараңыздаршы, серке жерде жатыр. Енді бұл жерде міне жаппай долбалы түрде жалғасын табады. Қай өңірдің қай шабанды жерден көтеріп алар екен, құрметті көрермендер. Жамбылдық ойыншы 12-ші нөмірдегі Асен Арнұр шабанды жерден көтеріп алып серкені тағымына басқан болатын. Енді жетісулы ойыншылар қорғанысты күшейтіп Арнұр шабандозының апарып салым салуына мүмкіндік бермей жатқанды көрдіңіздер. Міне құрметті көрермендер, жетісулы ойыншылар қаққа тұстарын апарып тастаған болатын, бұл салым есепке алынбады. Ортада жаппай добалы түрде жалғасын табатын болады, құрметті көрермендер. Ортада мен төрешінің белгісіне дейінгі жерде жаппай дода 5-ші нөмірдегі жамбылдық ойыншы Еленбес Марғұлан шабандоз көтеріп алып, бірі сола хайланып тақымға басқан тұста өз мәресіне қарай есеп ашуға барынша мына әрекетін жасап шабуылға шыққан болатын, бірақ жетісулы ойыншылар қаптал тұстан қағып тұрып бір сирақтан асырып басып кетуге барлық балын жасаған болатын, бірақ дегенмен де әлі де Марғұлан шабанды өз мықтылығын көрсетіп мәреге қарай шабуылға барып апарып тастаған тұста бұл әрине салым болды, құрметті көрермендер. Ойынның 8-ші минутында есеп ашып отырған 5-ші нөмірдегі Еленбес Марғұлан шабандоз, құрметті көрермендер. Есеп 1-0. Жамбыл облысы құрама командасы Марғұлан сынды шабандоз, құрметті көрермендер, есеп ашты. Есеп 1-0. Жамбыл облысы құрама командасы есеп ашты, құрметті көрермендер. Міне қайталап, кіші шеңбердегі серіктерге шауып келіп еңкейген шабандоздарды көрдіңіздер. Жетісулы ойыншылар жерден серкені көтеріп алған болатын, бірақ серке ойын алаңына шығып кететін болғандықтан жетісулы ойыншы мына серкені ойын алаңына тастап жіберген болатын. Енді осы орайда жамбылдық ойыншылар мүмкіндікті мүлт жібермей мәреге қарай шабуылға шығып еңкейіп бара 7-ші нөмірдегі ойыншы апарып тастаған тұста бұл әрине салым болды. Сүндетов Исламбек шабандоз ойынның 9-ші минутында есепті еселегенді көрдіңіздер, міне құрметті көрермендер. Есеп 2-0. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда. Төртінші нөмірдегі Кәрім Әбдуәзиз шабандоз мұны жерден көтеріп алған болатын, құрметті көрермендер. Әбдуәзиз шабандоздың астындағы сайгүрік бір табаныңызды тоқтайтын сайгүрік екендігін көрдіңіздер, құрметті көрермендер. Мәреге қарай атының басын бір тоқтатып бір жіберіп жекелері барып тастаған тұста бұл әрине салым болды, құрметті көрермендер. Кішкене шабуыл өтеміз. Әбдуәзиз, кішкене шабуыл өтеміз. Салым салған шабандоз кіші шеңберді шауып өтеміз. 4-ші нөмірдегі ойыншы Кәрім Әбдуәзиз
Salam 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 dostlar. Kesi şengörde sağ ötemiz. Bunu oyunun 10. minutunda esepte 3'ke jetkizgen Karim Abdüaziz Şalandoz. Töreşin belgisi berilgen sat. Kaytalap bunu kurmetti görmenler. Esep 3-0. Jambıl oblısı kurama komandasının mereyi üstün boluna. Kaytalap jetkizgen oyuncular jerden kötürgen bolatın. Bırak atının bası kaytpaytın bolgandıktan serkeni oyun alanışı pasta jibergende. Жамбыл ойыншылары көтерген тұста серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Құрметті көрермендер, ортада ойын жекпе-жек түрінде жалғасын табатын болады. Ortada jekpe-jek Turan Jambılbek Şalandoz menen Muhammed Ali Şalandoz'un arasındagı jekpe-jek bunu hürmetke görmendir. Oyunun 12. minutunda da kadam basıp jatırmız. Ese 3-0. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда. Жетісулық ойыншы Мұхаммед Әли Шаландоз жекпе-жектен бірі көтеріп алған тұста өз командаласына серкені ауысып жіберген болатын. Серке ойын алаңы сыртқа шығып кетті құрметті көрермендер. Ortada kaytalar jekpe-jek. Mene Muhammed Ali Şalandoz kaytalap çıktı. Adenov Erken Nur menen. Adenov Erken Nur Şalandoz menen Muhammed Ali Şalandoz'un arasındagı жекпе-жектің куәсі болудамыз. Мұны жеркенің қарынан ұстап көтеріп алған Мұхаммед Әлиді көрдіңіздер, құрметті көрермендер. Өз командаласына мұны серкені ауысып жіберді. Сылатай Нұржан Шаландоздың тақымында серке. Сылатай Нұржан Шаландоз атының басын тоқтатқан тұста, бірақ серке ойын алаңы сыртқа шығып кетті. Ортада жекпе-жек Амантай Мұхамметжан Шаландоз бенен Әлімбек Нұрдәулет Шаландоздың арасындағы жекпе-жекте міне Нұрдәулет Шаландоз тақымына басып алып, мәреге қарай апарып тастаған тұста бұл салым есепке алынбады құрметті көрермендер. Ортада жаппай дода. Жетісулық ойыншылар мұны құрметті көрермендер. Жерден көтерген тұста Әлімбек Нұрдәулет Шаландоз тартып алып жаңағы мүмкіндігін мүлт кеткен болатын. Осы мүмкіндікті мүлт жібермейінде ойынның 13-ші минутында есепті 4-ке жеткізді құрметті көрермендер. Әлімбек Нұрдәулет Шаландоз.
Есеп 4-0 Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуына құрметті көрермендер. Жамбылдық ойыншыларымыз қайталап серпені көтеріп, тақымына басып алды құрметті көрермендер. Кәрім Әбдуәзиз шабандоз осы тақымында серпке. Әбдуәзиз шабандоз осы тақымында серпке апарып бастаған тұста бұл әрине салым болды құрметті көрермендер. Алым Кәрім Әбдуәзиз Шабандоз мына құрметті көрермендер ойынның 17-ші минутында есепті 5-ке жеткізгенді көрдіңіздер құрметті көрермендер. Бүгінгі ойында 2 салымның иесі атанып отырған Шабандоз бұл әрине Кәрім Әбдуәзиз Шабандоз. Есеп 5-0. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуына құрметті көрермендер. Жамбыл облысының ойыншылары сергені көтеріп тақымға басқан Асен Арнұр Шабандоз мына қараңыздар жеке дара апарып тастаған тұста бұл әрине салым болды құрметті көрермендер. Асен Арнұр Шабандоз ойынның 18-ші минутында есепті 6-ға жеткізіп отырғанды көрдіңіздер. Асен Арнұр Шабандоз мына құрметті көрермендер алдарыңызда. Қолды көтеріп қоямыз Асен. Есеп 6-0. Жамбыл облысы құрама командасы мерейі үстем болуда құрметті көрермендер. Кеше шеңбердегі жатқан серкеге әлі де атойын салып келіп мына атыраулаты биін киіп жатқан ойыншыларды көріп жатсыздар құрметті көрермендер. 1 минут серке ойын алаңының сыртына шығып кеткеннен кейінгі жерде ортада ойын жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады. Ортада жекпе-жек Әлімбек Нұрдәулет Шабандоз менен Мұхаммед Әли Шабандоздың арасындағы жекпе-жек мына құрметті көрермендер. Ойынның соңғы минуттары, секундтары өтуде. Жетісу облысының ойыншысы Мұхаммед Әли Шабандоз жерден серпені көтеріп алған болатын. Соңғы секундтар, соңғы сәттер серке ойын алаңының сыртына шығып кетті құрметті көрермендер. Есеп 6-0. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болғанын көріп жатсыздар. Соңғы секундтарда не өзгерер екен құрметті көрермендер. Қараңыздар, соңғы сәт 5 6 7 8
Уақыт төреші, мына құрметті екінші кезеңі. Рахмет, музыка, рахмет. Ойынның екінші кезеңі бастау алатын болады. Ойынның бірінші кезең бойынша 6-0 есепменен Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болған болатын, құрметті көрермендер. Қазір төрешінің белгісін күтудеміз. Міне, біз ойлаған тұстақ төрешінің белгісі берілген сәтті үшін өте шықты, құрметті көрермендер. Жамбылдық ойыншылар міне жерден зеркені көтеріп алған болатын. 12-ші нөмірді Асен Армур Шаландоз көтеріп алып, міне апарып тастаған тұста бұл әрине салым болды, құрметті көрермендер. Ойынның екінші кезеңінің алғашқы минутында есепті 7-ге жеткізіп отырған 12-ші нөмірдегі Асен Армур Шаландоз, құрметті көрермендер. Есеп 7-0, Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда, құрметті көрермендер. Қайталап төрешінің белгісі берілген сәт. Мына шауып келіп еңкейіп жатқан жас шабандоздарды көріп жатсыздар, құрметті көрермендер. Жамбылдық ойыншы қайталап жерден зеркені көтеріп алды. Мына 5-ші нөмірдегі ойыншы ел емес Марғұлан шабандоз көк атпенен мына апарып тастаған тұста бұл әрине салым болды. Ойынның екінші кезеңінің екінші минутында есепті 8-ге жеткізген ел емес Марғұлан шабандоз. Кешенге сау өтеміз мына. Бұл енді құрметті көрермендер, Жамбыл облысындағы өте мықты белдақтардың бірі екендігін көріп жатырмыз. Мына Марғұланның астындағы көк ат. Бұл көк ат кешегі Қызылорда жерінде өткен ересектер арасындағы чемпионатта да өз өте бір керемет өрнегін көрсеткен болса, енді қала берді күні кешегі аптада ғана ересектер арасындағы турнирде де өнер көрсетіп, енді жастар командасына келіп өз мықтылығын тағы айқындап жатқанды көріп жатырмыз, құрметті көрермендер. Ортада жекпе-жек. Жекпе-жекке шығатынын міне қос ойыншыларымыз сақадай сай болып тұрған дейдіңіздер. Ермахан Темірлан шабандозбенен ел емес Марғұлан шабандоздың арасындағы жекпе-жектен куәсі болудамыз. Міне құрметті көрермендер, міне Марғұлан шабандоз көтеріп алып тақымына басып алғанды көрдіңіздер. Қайталап міне шауып бара жатқан Марғұлан шабандоз. Бұл салым есепке алынбады, құрметті көрермендер. Ортада жаппай дода төрешінің белгісінен кейінгі жерде осы ойыннан кейін Батыс Қазақстан облысы құрама командасы мен Алматы облысы құрама командалары команда жетекшілері өз командаларыңызды дайындап тұрсаңыздар, Батыс Қазақстан облысы құрама командасы мен Алматы облысы құрама командалары команда жетекшілері өз командаларыңызды дайындап тұрсаңыздар, Жамбыл облысының ойыншысы 1-ші нөмірдегі Абенов Еркенұр шабандоз салымды еселегенді көрдіңіздер. Кешенге сау өтеміз, Еркенұр. Кеше шеңбер шауып өтеміз, салым салған шабандоздар. Еркен шабандоз, кеше шеңбер шауып өтеміз, қол көтеріп. Салымдарыңыз қазір есепке алмайды, шабандоздар салым салғаннан кейін
Кеше сеңдердин сабап өтүңүздөр мына жерден. Кол көтөрүп. Адемет Еркөндүр сабандыбыз мына курметтүү көрүрмөндөр. Мына оң жакта белги бетте турган 4 ат. Мына арттыра чыгабыз. 4 ат оң жакта турган. Алан бер жагында турган 4 атлага чыгабыз. 4-чү номердеги Карим Абдул Азиз Шаландоздун такымында серке менен курметтүү көрүрмөндөр апарып Пастауга мына барып кызмактан болотун бирок Серке Жетүүлүк оюнчулар Абдуазиз Зафаров салып салууна мүмкүндүк бермей капталдан багып мына мареден өткүзүп жиберген болотун. Бирок Серке оюн алаң сыртына чыгып кетти. Ортого оюн жекпе-жек түрдө жалгасын табатын болот урматтуу көрүрмөндөр. Эсеп 9-0 Жамбыл облусу курама командасынын мерейи үстөм болууда урматтуу көрүрмөндөр. Ортодо жекпе-жек турар Жамбылбек Шаландоз менен Мухаммед Али. Мухаммед Али Шаландоздун арасындагы жекпе-жекте Мухаммед Али көтөрүп алган болотун, өз командаласына Серкени аузун жиберди мына урматтуу көрүрмөндөр. Өз командаласы 2-чү номердеги Темирхан Бексултан Шаландоздун такымында Серке Бексултан Шаландоздун такымындагы Серкени мына Жамбылдык оюнчулар тартып алган туста Жетүүлүк оюнчулар мына урматтуу көрүрмөндөр кайталап мына такымына басып алганды көрдүңүздөр. Серке оюн алаң сыртына чыгып кетти урматтуу көрүрмөндөр. Ортодо оюн жекпе-жек түрдө жалгасын табатын болот. Ортодо жекпе-жек мына урматтуу көрүрмөндөр. Эсеп 9-0 Жамбыл облусу курама командасынын мерейи үстөм болууда. Оюндун 2-чи кезеңинин 8-чи минутунда келип жеттик. Ортодо жекпе-жек Амантай Мухаммеджан Шаландоз менен Елемес Маргулан Шаландоздун арасындагы жекпе-жекти көргөн болотунбуз. Мына Маргулан Шаландоз жерден Серкени көтөрүп алып, Серкени алаңга таштап кеткен тусла Жетүүлүк оюнчу шауып келип мына көтөрүп алган болотун. Серке жерге түшүп алды. Мына маренин басында жатып көрмөктү көрүндө. Жамбылдык оюнчулар шауып келип таккан тусла мына Серке аны да оюн алаң ичинде жатып сондуктан да оюн жалгасын табатын болады урматтуу көрүрмөндөр. Серкени Сүндөтов Исламбек Шаландоз көтөрүп алып мына аркы мареден берки мареге карай шабуулга чыгып келе жатканды көрүп жатсыздар урматтуу көрүрмөндөр. Сүндөтов Исламбек Шаландоз мареге карай жаңгыз апарып тастаган сәтте бул арене салым болду урматтуу көрүрмөндөр. Оюндун
Екінші кезеңінің 10-шы минутында 10-шы салымды салып отырған 7-ші нөмірдегі Сүндетов Исламбек шабандоз. Құрметті көрермендер, есеп 10-0. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда. Қайталап бір кіші шеңбердегі серкеге шауып келіп еңкейген шабандоздардың арасындағы мұны елемес марғұлан шабандоз көтеріп алып тақымына серкені басып қайталап шабуылға шығып бара жатқанды көрдіңіздер. Құрметті көрермендер, көлденеңнен көк атты мініп марғұлан дәреге қарай жеткен тұста апарып тастаған болатын бұл салым есепке алынбады. Ортада жаппай додалы түрде жалғасы табатын болады. Құрметті көрермендер, жаппай додадан мына құрметті көрермендер жетісулық ойыншы жерден көтеріп алып мына тақымына басып 5-ші нөмірді Бектан Иманғали шабандоз мәреге қарай жанғызарып тастаған тұста бұл салым есепке алынбады. Құрметті көрермендер, ортада қайталап жаппай додалы түрде жалғасын табатын болады. Бір ортада қайталап жаппай дода. Екінші нөмірдегі Әлімбек Нұрдәулет шабандозды көтеріп алып тақымға басып атының мұны жүйріктігінің арқасында жүйкі ұшып мұны желде есіп мәреге қарай апарып тастаған тұста бұл әрине салым болды. Құрметті көрермендер, мәне екінші нөмірдегі Әлімбек Нұрдәулет шабандоз ойынның екінші кезеңінің 13-ші минутында есепті 11-ге жеткізген Әлімбек Нұрдәулет шабандоз. Құрметті көрермендер, есеп 11-0. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда. Мұны серкені қайталап марғұлан шабандоз көтеріп алған болатын. Мұны құрметті көрермендер, көк атпенен көлденеңнің солақай келіп мұны бұл енді марғұлан шабандоз мәреге қарай барып тастаған тұста бұл әрине салым болды. Құрметті көрермендер, ойынның 14-ші минутында есепті 12-ге жеткізіп отырған елемес марғұлан шабандоз. Құрметті көрермендер, есеп 12-0. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда.
Жетісу облысының ойыншылары, құрметті көрермендер, мені жерден серкені көтеріп, мені тақымға бассам болатын. Өз командаластарына серкені аузы жібергеннен кейінгі жерде серке ойын алаңының сыртына шығып кетті, құрметті көрермендер. Ортада ойын қайталап жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады. Ортада жекпе-жек Мұхаммед Али Шабандоз бен Тұрар Жамбылбек Шабандоздың арасындағы жекпе-жекті қай Шабандоздың мерейі үстем болар екен деп мені күтіп тұрған тұста жетісулық ойыншы Мұхаммед Али Шабандоз жерден серкені көтеріп алды. Мені құрметті көрермендер, өз командаласының серкені аузы жіберген болатын. Ахарып мені мәреге жеке дәрі барған тұста жамбылдық ойыншы серкені тартып алып, серке ойын алаңының сыртына шығып кетті, құрметті көрермендер. Келесі ойын өрнегін көрсететін Батыс Қазақстан облысы құрама командасы мен Алматы облысы құрама командалары, команда жетекшілері, өз командаларыңызды дайында тұрсаңыздар. Батыс Қазақстан облысы құрама командасы мен Алматы облысы құрама командалары, команда жетекшілері, өз командаларыңызды дайында тұрсаңыздар екен. Бұны ортада жекпе-жек Сылатай Нұржан Шабандозбенен Сүндетов Исламбек Шабандоздың арасындағы жекпе-жекте Сүндетов Исламбек Шабандоз мәреге қарай мына тақымына серкені басып алып өз мәресіне қарай шауып бара жатқан тұста серке жерге түсіп қалды, құрметті көрермендер. Мына Сылатай Нұржан Шабандоз серкені жерден көтеріп алған болатын, серке ойын алаңы сыртына шығып кетті. Мына есеп 12-0 Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда, құрметті көрермендер. Ойынның 18-ші минуты өтуде. Батыс Қазақстан облысы құрама командасы менен Алматы облысы құрама командасы команда жетекшілері өз командаларыңызды дайындап тұрсаңыздар. Ортада жекпе-жек Ілесіп Сүннетилла Шабандозбенен Мұхаммед Али Шабандоздың арасындағы жекпе-жек ойынның соңғы минуттары өтуде. Соңғы минуттарда не өзгеріп, қандай мына өзгеріс болатындығы бізге де беймәлім болып тұрғаннан кейінгі жерде, құрметті көрермендер, қайталап Мұхаммед Али Шабандоз жерден серкені көтеріп алған болатын, серке ойын алаңы сыртына шығып кетті. Соңғы сәттер, соңғы секундтар өтуде, құрметті көрермендер.
есеп 12-де 0 Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуына құрметті көрермендер. Соңғы сәттерде, соңғы секундтарда бұл қалай болар екен? Уақыт реші!